Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Өңірімізде облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаевтың басшылығымен бизнес қоғамдастықпен сараптамалық кездесу өтті. Жиын барысында қандай тақырып талқыланды, қандай шешімдер қабылданды. Теміртау қаласында 31 наурызда жоғалған балықшы әлі табылмады. Іздестіру жұмыстары еш нәтиже бермеді. Құтқару шаралары әлі де жалғаспақ. Шахарымызда белгілі суретші Айбек Бегалиннің көрмесі өтуде. Қанша туынды ұсынылған. Суретшінің бірегей авторлық техникасы қандай. Қала неге қоқысқа толып кеткен? Аймақ басшысы шаһар және аудан әкімдерін қасына ертіп көшелерді жаяу аралауды жалғастыруда. Бұл жолы Ермағанбет Бөлекбаев қай аумақтарды тексерді. Қазір облыс әкімі жұмыс күнін көшелерді аралаудан бастап жүр. Ермағанбет Бөлекбаев Сұрыптау елді мекеніне барып, аулаларды бақылап қайтты. Жұмыс сапары барысында аймақ басшысы жергілікті өзін-өзі басқару өкілімен кездесіп, тазалық жұмыстарына назар аударуды сұрады. Сондай-ақ Сұрыптауда 11 шақырым жолды жөндеу жоспарланған. Одан бөлек жергілікті билік көктем келгелі ойын алаңдарын, аула аумақтарын қалпына келтіретіндерін атап өтті. Тұрғындардың өтініші бойынша футбол алаңы салынады. Ну как, вот вы сейчас прошли, там вот хотела к вам обратиться. Площадку новую, которую поле, как вот в том году ее закрыли, ее до сих пор не открывали. Она у нас стоит? Чего она открыта? Она закрытая. Разбирайся, открывай его, зачем ее сделать? Облыс әкімі Сұрыптау тұрғындарына белсенділігі үшін алғысын білдіріп, аудан әкіміне алдағы күндері тазалау бойынша кемшіліктерді жоюды тапсырды. У нас приемы прямо провинция. Все приводи порядок. Ал кеше облыс әкімі Пришахтинске барған болатын. Аймақ басшысы 21, 22 және 23 шағын аудандардың кейбір аулаларын аралап шықты. Ермағанбет Бөлекбаевқа кейбір аулалардың қоқысқа көміліп жатқаны ұнамады. Ол пәтер иелері кооперативі тұрғындармен бірігіп, сенбілік жүргізуді тапсырды. Вот сегодня сделали все полностью погрузчиком сегодня вот. И мне фотоотчет сделали. Сейчас, чтобы они скребли это все, ваша задача, чтобы они машину не ставили. Хорошо. Спасибо большое. Елді мекенде қоқыс шығарумен ресайклинг компаниясы айналысады. Тұрғындардың айтуынша, жеке үйлердің иелері қоқыс шығаратын үймен келісімшарт жасаспағандықтан тұрмысты қалдықтарды ауладағы контейнерге әкеп тастайды. Салдарынан қоқыс шашықтері тез толып, жан-жағына шашылып жататын көрінеді. Олар бұл мәселені жуық арада шешіп беруді сұрап отыр. Еске сала кетсек, таза Қазақстан республикалық акциясы бастау алған еді. Ауқымды экологиялық науқан 5 аптаға созылады. Әр жұма белгілі бір тақырып қарналады. Мәселен, алғашқысы тұрғын үй аулаларын тазалауға бағытталған. Айжарқын Сейсен, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өңірімізде кәсіпкерлермен бірлескен сараптамалық кеңес өтті. Жиын барысында туризмді дамыту, жер учаскелерінің қол жетімділігі мен қажетті инфрақұрылымды құру мәселелерін облыс әкімі бизнес қоғамдастықпен талқылады. Балқаш өңіріндегі екі курорттық нысандарында анықталған бос жер телімдері болашақта аукцион арқылы ұсынылмақ. Сараптамалық кеңестің кезекті отырысында Балқаш пен Қарқаралы аудандарында туризмді дамыту жоспары таныстырылды. Осы орайда кәсіпкерлер өз ұсыныстарын білдірді. Көтерілген мәселенің бәрі ескерілетін болады, деді аймақ басшысы. Сонымен қатар Қарқаралы ауданының әкімі Әділжан Арғынов этнотуризмді дамыту брендтеу жоспарымен бөлісті. Сонымен қатар өткен кездесуде Қарағанды қаласының егжей-тегжейлі жоспары таныстырылады деп келістік. Балқаш және Қарқаралы қалаларында туризмді дамыту бизнес қоғамдастықтың тиесілі ұсыныстарымен жүзеге асырылады. Күн тәртібі негізінен осындай. Өткен отырыста бірқатар тапсырмалар берілді. 2025 жылға қарай Балқаш қаласына туристер санын 4 есеге ұлғайту көзделген. Шамамен 170 мың адам келеді деген жоспар бекітілген. Демалушыларды тарту мүмкіншілігін қарастыра келе, өңірде желкенді регата жаңартылатын болады. Бүгінгі таңда Балқаш жағалауында 54 демалыс орны бар. Алдағы уақытта 7 жаңа нысан ашу жоспарланған. У кого есть какие вопросы? У меня есть предложение, можно я скажу, да? Вот мы не услышали такой простой вопрос, смотрите, в чем проблема Кракалинска? Там нет логистики, нет связи, да, потому что дорога сложная.
Отырыста өңірдегі бизнес климат жақсаруына мүмкіндік беретін мәселеге тоқталды. Жиын барысында Қарағанды қаласы әкімі Мейрам Кожухов іскерлік жобалар жоспарын ұсынды. Сондай-ақ кәсіпкерлер агроөнеркәсіптік, құрылыс және жер қойнауын пайдалану мәселелерін көтерді. Жанел Біржанқызы, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мемлекеттік және сервистік қызмет көрсету орталығы белсенді жұмысын жалғастыруда. Онда өңір тұрғындары түрлі мәселелер бойынша жүгіне алады. Диалог алаңында кесте бойынша басқармалар мен департаменттердің басшылары халықты қабылдайтын болады. Кестеге сәйкес, ертең, яғни 12 сәуір күні өнеркәсіпті қауіпсіздік комитеті экология және жер ресурстарын басқару департаменттерінің басшылары қабылдау өткізеді. Тұрғындармен кездесу сағат 11:00-ден 13:00-ге дейін жалғасады. Айта кетсек, диалог алаңы арнайы халыққа қызмет көрсету орталығымен бір ғимаратта Тәттімбет көшесі 709 мекенжайында орналасқан. Теміртау қаласында жоғалған балықшы әлі табылмады. Іздеу жұмыстары 10 тәулік бойы күн сайын жүргізілуде. Әзірге ешқандай нәтиже жоқ. Құтқару шарасына полицейлер, Ұлттық ұланның әскери қызметкерлері мен шаңырақ орталығының еріктілері жұмылдырылған. Жоғалған балықшыны іздестіруге құтқарушылар дереу кіріскен. Самарқан су қоймасының бірінші жағалауында құтқару жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. 31 марта 2024 года в 20:18 на линию 112. 2024 жылдың 31 наурызында сағат 20:18-де 112-ге 1960 жыл туған ер адам балық аулауға шығып, сол беті жоғалып кетті деген хабарлама келді. Туыстарының айтуынша, азамат бұрын Самарқан су қоймасының бірінші жағалауы сорғы станциясында балық аулаған. 31 наурызынан бастап қазіргі уақытқа дейін іздеу жұмыстары суда да құрлықта да жүргізілуде. Тұрғындар су қоймаларында қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Сонымен қатар ауа райының қазіргі жағдайына байланысты аса сақ болу қажеттігін ескертеді. Жанел Біржанқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде есірткі өндірісі мен оны пайдалану мәселесі әлі де өзекті. Өткен жылдан бері есірткі қылмысының 207 фактісі тіркелген. Оның заңсыз айналымына қатысы бар 126 адам анықталды. Өңірімізде нашақорлықпен күресу үшін профилактикалық жұмыс аясында кешенді жоспар құрылды. Есірткі бизнесін кәмелетке толмағандармен қатар әйелдерде кәсіп қылып жүр. Өңірімізде осы бағытта 4 ұйымдасқан топтың қызметі бейтараптандырылған. Қылмыстық жолмен алынған есірткі бизнесінің қаражатын заңдастырудың 2 фактісі тіркелді. За 3 месяца текущего года из незаконного оборота изъято более 243 килограмма наркотических средств. Шай ішінде заңсыз айналымнан 243 килограммнан астам есірткі заттары тәркіленді. Оның ішінде 10 килограмм синтетика, 130 килограмм марихуана, 102 килограмм гашиш анықталған. Өңірде кешен түрде көкнәр, дәрмек, заслон сияқты республикалық жедел алдын алу іс-шаралары қарқынды жүргізіледі. Бүгінгі таңда нашақорлық әлеуметтік желі мен сайт арқылы насихатталуда. Жыл басынан бері заңсыз жауапты органмен жарнама жасаған 78 интернет ресурс бұғатталған. Сонымен қатар былтыр мен ағымдағы жылдың 1-ші 90-ында нашақорлық пен есірткімен күрестің 1205 іс-шарасы өткізілген. Во исполнение пунктов комплексного плана 2023-2024 году 2023-2024 жылғы кешен жоспар бойынша бір қатар шаралар ұйымдастырылады. Облыстың басшы құрамы тарапынан да қатардағы полицейлер арасында да түсіндіру жұмыстарын жүргізу көзделген. Нәтижесінде облыстың қалалары мен ауылдық өңірлеріндегі білім беру мекемелері 100% қамтылды. Сонымен қатар ақпан айында 3-ші автопарк көмегімен нөмірі 43-ші автобустарда есірткі зияны туралы ақпарат жапсырылған. Зиянды әрекетке қарсы күресте еріктілер де өз үлесін қосуда. Волонтерлер 320 есірткі граффити суреттің көзін жойды. Алдағы уақытта да нашақорлықпен күрес бағытындағы түрлі іс-шаралар ұйымдастырылатын болады, дейді ведомство өкілдері. Жанел Біржанқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл Қарағанды облысының 130 мыңнан астам тұрғыны салық декларациясын тапсыру тиіс. Естеріңізге сала кетейік, жалпыға бірдей есеп берудің 3-ші кезеңі басталған еді. Оның құрамына заңды тұлғалардың басшылары, құрылтайшылары, сондай-ақ бизнес өкілдері мен жұбайлары кіреді. Бүгінде 120 мыңнан астам қазақстандық табыс туралы декларация тапсырды.
Жалпы 3 миллион 900 мың азамат тиісті құжатты өткізуі керек. Атап айтқанда мемлекеттік қызметкерлерден басқа компаниялардың басшылары мен құрылтайшылары, жеке кәсіпкерлер және олардың жұбайлары да бар. Шенеуніктер мен кәсіпкерлер 15 қыркүйекке дейін есеп беру қажет. Қарағанды облысында салық декларациясын 130 мың астам тұрғын тапсыруы тиіс. Мамандар есеп тапсыруды соңғы күнге дейін кешіктірмеуге кеңес береді. Үшінші кезеңде заңды тұлғалардың құрылтайшылары, басшылары, жеке кәсіпкерлер және олардың жұбайлары тапсыруға міндетті. Декларация тапсырудың мерзімі 15 қыркүйекке дейін. Бірақ қала тұрғындары мен облыс тұрғындарын декларацияны кешіктірмей, бүгіннен бастап тапсыра беруге шақырамыз. Декларация тапсырғанда есалық азамат мобильді қосымшамен қолдануға кеңес береміз. Салық мекемесіндегілер, егер заңды тұлға өз қызметін уақытша тоқтатса, әзірге ешқандай қызмет атқармаса да, декларацияны кез келген жағдайда тапсыру керектігін еске салады. Бұл ретте мамандар азаматтарды салыққа қатысты барлық жағдайға байыпты қарауға шақырады. Өйткені қасақана салық төлеуден жалтару қылмыстық құқық бұзушылық болып есептеледі. Келесі жылдан бастап салық декларациясының құжаттарын еліміздің барлық кәмелетке толған азаматтары, студенттерден зейнеткерлерге дейін өткізуі тиіс. Энергетика инфрақұрылымының дамуы мемлекет басшысы өткен құрылтайда экономика саласындағы берген 4 тапсырманың бірі. Қазіргі уақытта жауапты ведомство қарқынды түрде 2 бағытта жұмыс жүргізуде. Алдымен 55 жылы орталығы және 6,5 мың шақырым инженерлік инфрақұрылымды қалыпқа келтіру міндеті тұр. Атқарылып жатқан жұмыстардың бәрі ұлттық экономика және Қазақстан Республикасының өнеркәсіп және құрылыс министрлігімен бірлесіп жүргізіледі. Вице-министр осы орайда ұйымдастырылып жатқан бірнеше жобаларға тоқталып өтті. Жалпы осы инвестициялық келісім шарттар министрлік жасайды, осы ірі мекемелермен жөндеу жұмыстарына, қайтадан күрделі жөндеу жұмыстарын жасауға соның тиісті лимиті бар, шектеуі соны 400 миллиардқа шейін көтерілді, бірақ ол қазірден бастап 400 миллиард береді деген емес, жалпы ең жоғарғы шектеу. Сондықтан оған тиісті біздің осы мекемелер өтініш бере алады. Бір ақпарат, осы 24-ші жылы біз осы барлық 55 электроэнергия өндіретін, жылу беретін мекемелерге 326 миллиардтай қаражат осы инвестиция тартылу, жөндеу жұмыстарына модернизация жасауға жоспарланып отыр. Еліміздегі ең үлкен станцияның бірі Екібастұз ГРЭС. Жыл соңына дейін бірінші блогы жаңғырып, 4000 мегаватт күшпен қайта жұмысқа кіріспек. Атырау қаласында 65 мегаватт, Қарағанды облысы Тапар электростанциясында 130 мегаватт турбина іске қосылады. Ал Маңғыстау өңірінде Маяк кәсіпорнында инвестициялық келісім шарт аясында 130 мегаватт газбен жұмыс істейтін технологиялық ірі жоба 2-2,5 жылда қолданысқа беру жоспарланған. Жалпы әрине тек қана инвестициялық жобалар арқылы емес, біз тиісті күнделікті жөндеу жұмыстарымен де бұл электростанцияларды толық қамтамасыз етіп жатырмыз. Оны жалпы кесте бойынша бізде жүйелік оператор бар, ол тиісті барлық осы электроэнергия шығаратын мекемелермен тиісті кесте жасайды. Біз биыл күрделі жөндеуден 10 энергоблок, 25 қазандықпен 45 турбинаны жөндеу жоспарланып отыр. Осы саладағы әрі мекемелерде күрделі жөндеу қайта жаңғырту жұмыстарына 400 миллиард теңгеге дейін қаржы бөлінеді. Барлық кәсіпорын өтініш білдіре алады. Жанел Біржанқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда белгілі суретші Айбек Бегалиннің жеке көрмесі өтіп жатыр. Экспозицияда оның кескіндеме және графикалық 150-ге жуық жұмысы ұсынылған. Бегали графика бірегей авторлық техникасымен танымал картиналарда қойылды. Толырақ тілшіміз тарқатсын. Тек өңірімізде ғана емес, дүние жүзіне танымалдылыққа ие болған суретші 50 жыл уақытын осы салаға арнаған. Өзіндік қолтаңбасы бар автордың жұмыстары да ерекше. Көрмедегі картиналарында Атлантида, мәңгілік өмір, уақыт өтпелілігі туралы философиялық туындыларын тамашалауға болады. Есть 5 картин из цикла «Апокалипсис», это самые большие картины.
Суреттерде апокалипс картинасының циклы, сонымен қатар ең үлкен картиналар бар, содан кейін натюрмурттар, портрет және графика сұнылған. Мұнда 140-қа жуық сондай жұмыстар қойылған. Өзім Лос-Анджелесте тұрдым, жұмыс дедім. Америкада көптеген картиналар қалды. Басқа елдерде де бар. Мен негізінен Германияда, Францияда, Бельгияда болдым. Бір қатар жұмыстарым сол жақтарда қалып қойды. Атлантида атты көрме 10-21 сәуір аралығында жалғаспақ. Айбек Бегалин 2007 жылғы Қарағанды қаласының елтаңбасы авторы. Суретшінің негізгі тақырыптарының бірі жақсылық пен жамандықтың, жарық пен қараңғылықтың, ақ пен қараның күресіне бағытталған. Айбек Бегалин, Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасы суретшілер академиясының академигі, құрмет орденінің иегері, және сонымен қатар ол кісі өте еңбекқор, ізденімпаз суретші, 8 жыл Америкада тұрып келді Лос-Анджелес қаласында, және осыдан 4 ай бұрын ғана галерея Алтын ғасырда ол кісінің жеке көрмесі өткен болатын. Осы 8 жылдық өзінің іс сапарынан кейінгі бұл біздің Қарағандыдағы екінші көрмесі, үлкен ұйымдастырылып отырған жеке көрмесі. Айбек Бегалин Шыңғыс Айтматовтың шығармаларына арналған иллюстрацияның арқасында танымалдылыққа ие болған. Негізінен фантастикалық реализм стиліндегі апокалипсис циклы суретшіге әлемдік атақ сыйлаған. Жанел Біржанқызы, Досан Төлеутай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа хоккей клубы мұз айдынында қола жүлдегер атану мүмкіндігінен айырылып қалды. Кеше үшінші орын үшін Ақтөбе командасымен 4-ші ойын өткен болатын. Оғландарымыз 2-4 есебімен жеңіліс тапты. Дегенмен жерлестерімізде әлі де соңғы мүмкіндік бар. Кеше өткен хоккей ойынында қарағандылықтар өз мұз айдында жанкүйерлерін қуанта алмады. Бірінші кезеңде есепті қонақтар ашты. Таблодағы көрсеткішті теңестіру үшін оғландарымызға 9 минут қажет болды. Жерлестерімізге ұпайды Евгений Григоренко сыйлады. Осыдан кейін командалар арасында ойыншылар уақытша шеттетілді. Соған қарамастан 15-ші минутта Глеб Зайцев белсенділік танытып есепті 2-1-ге жеткізді. Көрсеткіш екінші кезеңнің ортасына дейін сақталды. 29-ші минутта қарсылас команда ұпай санын теңестіріп үлгерді. Екінші үзіліске 5 минуттан аз уақыт қалғанда қонақтар тағы да қақпаға шайба енгізді. Есеп 2-3. Басымдық ақтөбеліктердің еншісінде. Соңғы 20 минуттың басында Ақтөбе командасы басымдық танытып, ойын 2-4 есебімен аяқталды. Осылайша жеңіс қонақтардың пайдасына шешілді. К сожалению, не смогли переломать ход встречи. Я не знаю вообще, как комментировать. Өкінішке қарай қарсылас командаға төтеп бере алмай қалдық. Тіпті қандай пікір айтатынын да білмей тұрмын. Жанкерлеріміздің алдында кешірім сұраймын. Енді Ақтөбеде өтетін соңғы ойынға дайындаламыз. Ну, во вчерашней игре сегодня хорошо. Алдыңғы ойынға қарағанда бүгін жақсы көрсеткішке қол жеткіздік. Ойыншылар шығып қалса да, бұл жеңіске жетуімізге кедергі жасамады. Өз мұз айдынымызда болмасақ та жанкүйерлеріміз болды. Көбі онлайн бақылап отырды. Барлығына алғысымызды білдіреміз. Енді үйімізге қайтамыз. Ал ойынның соңғы нүктесі 13 сәуір күні Ақтөбел клубтың мұз айдында белгілі болады. Айта кетсек, Сарыарқа Қазақстан чемпионатында 2 рет қола жүлдені жеңіп алды. 1 рет вице-чемпион және 3 дүркін ел чемпионы атанды. Ақтөбеліктер болса бұған дейін жеңіс тұғырына көтерілген емес. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықпен бөліскілеріңізге келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Бірінші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.